Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, Асыл Арна телеарнасының эфирінде жарты сағат бағдарламасы басталды. Бүгін бізде қонақта белгілі журналист, публицист, Жас Қазақ Республикалық ұлттық апталық газетінің бас редакторы Сырайыл Смайыл Мырза. Сырайыл аға, осы жалпы сіздер бір журналистикаға келген жылдары, жылдар десе бір тілімізге, ойымызға бірден Сейд Ахмет Бердіқұлов, Шерхан Мұртаза деген сияқты, Мұхтар Мағауин, Оралхан Бөкей деген сияқты мықты редакторлардың бір есімдері ойымызға оралады. Бір олардың бір дәлізде жүргендері, редакцияда жүргендерінің өзі бір аңыз, бір тәрбие ет деген бір сөздерді көп біз оқып өстік. Бір шынында да солай ма? Сіз енді сол кісілердің кәдімгі тәрбиесін алған азаматсыз ғой. Иә, yeah, мен енді 1988 жылы университетті бітірдім, журналистика факультетін. Енді солардың мен енді ол кісілермен бірге жұмыс істемесем де, бірақ жаңағыдай енді соларды көрдім енді, соларды көрдім. Енді біз бәріміз сол кісілердің енді студент кезімізден болсын, тіпті мектепте жүрген кезде болсын, сол кісілер шығарған, мысалы, сол кісілердің жазған кітаптары, сол кісілердің шығарған ақпарат құралдары, басылымдары болсын, журналдары болсын, соны оқып өстік. Оқып өстік. Сондықтан жаңағыдай бір бұлар сол кезде бұл кісілер жаңағы енді бір үлкен шоғыр ғой. Олар бір жаңағыдай бір үлкен мектеп болды. Мектеп болды да сол кезде бір жаңағыдай бұл бір сабақтастықтың мынау аға буын мен жас мамандардың яғни жас журналистердің, жас қаламгерлердің бір қалыптасуына бір үлкен бір сабақтастық рөлін атқарды деуге болады. Осы тұрғыдан алғанда яғни бір енді менің қатарластарым болсын, менің көптеген әріптестеріме енді ол кісілердің бір өзің айтқан жаңа жүрген жүрісі болсын, жазған несі болсын, жазған дүниесі болсын, енді ол бір үлкен өнеге болды деп айта аламын. Аға, сіз бір өзіңіз айтып отырсыз ғой, бір журналистиканың бір алтын дәуірін көрдіңіз және журналистиканың бір дағдарыс кезеңінде бір өткердіңіз. Ал енді қазір бір іскерлік журналистика деп айтып жүрміз ғой, бір осы заманның да бір өкілісіз. Бір осы үш кезеңді бір ойша салыстыра аласыз ба? Осының бір қайсысы бір қазақтың оң жамбасына келеді екен? Қазақтың оң жамбасына деп енді былай баға беруде қиын бұл мәселеге, бірақ енді әр кезеңде журналистика ол өзінің бір ақпарат құралы, өзінің бір миссиясын орындайды. 80-ші жылдардың аяғында мысалға бізде Наурыз қайта оралды. Сосын Алаштың көптеген арыстары ақталды. Мысалға Мағжан болсын, Ахмет Байтұрсынов болсын, Міржақып Дулатов болсын. Сол кезде мысалы мен жұмысқа жаңадан тұрғам, бітірген кезде мен мынау төте жазумен шығатын біздің отан, кейін ол Шалқар газеті болды, мынау араб емлесімен шығатын газет. Ол газетте жұмыс істеудің өзі де бір қызық болатын. Сол кездегі мысалға жаңағыдай қазақ әдебиетінде мысалға Шерхан Мұртаза мысалға бас редактор болған кезде біз жұма күні бәріміз барып қазақ әдебиетін алатынбыз. Не шықты екен, не жазды екен деген сияқты. Сол ұлттық құндылықтарымызды ұмытыла бастаған, бізді ұмыттырған біздің ұлттық құндылықтарымыз болсын, тарихи оқиғалар туралы болсын. Сонда бір керемет дүниелер жарық көрді мысалға. Манаш Қозыбаевтың Ермак туралы мысалға бірнеше нөмірге шықты сол несі, дүниесі. Ол кезде ондай дүниелерді оқу кез келген журналистке болсын, кез келген оқырманға болсын бір үлкен әсер етті деймін. Кейін 90-шы жылдары біз енді жаңағыдай ұлттық құндылықтар тәуелсіздік алғаннан кейін жаңағыдай ұлттық құндылықтары рухани дүниелер туралы көп жазылды. Мен есімде мен 94-ші жылдары мекен ана тілі газетінде бір қосымша жұмыс істедім. Сәкен Сыбанбай екеуміз бір нені жүргізетінбіз, бір айдарды жүргізетінбіз осындай әңгіме ретінде. Ол да бір тың форма болатын. Біздің неде жоқ, мынау кәдімгі мынау қазақ баспасөзінде жоқ тың форма, отырып алып осылай әңгімелесеміз де жаңағыдай осы қоғамды толғандырып тұрған рухани дүниелер болсын, тарихқа қатысты дүниелерді бүйтіп әңгімелесетінбіз. Сол оны айтып отырған себебім сол кезде
ана тілі газетінде енді өте мақты нелер, мына қаламгерлер, журналистер жұмыс істеді. Жарылғап Бейсенбайұлы бас редактор болды, Марат Қабанбай болды. Шерағаңдар енді Мұхтар Мағауин болсын, Сейдахмет Бердіқұлов болсын, енді бұлар журналист, әдебиетшілер ғой, жазушылар ғой. Енді Марат Қабанбай енді ол таза журналист. Сол кезде ана тілі газетінің бір несі, жаңа тиражы бір осы бір жыл алты айға мекен әйтеуір егеменнен озып кетіпті. Егеменнен озып кетті. Себебі жаңағыдай әр нөмірде жаңағыдай осы рухани дүниелер, тіл мәселесі, тарих мәселесі, адамгершілік мәселесі, қазақтың болмысы деген сияқты дүниелер шығып кетіп, сол озып кетіп, сол жаңағыдай бізге бір сияқы да берген жаңағыдай, сондай да болған. Бірақ сол кезде бұл жаңағыдай сол кездегі журналистика үшін, сол кезде үшін, баспасөз үшін бұл жаңағыдай ең керекті, ең өзекті тақырып болды. Кейін келе енді мынау нарықтық қатынастар түсе бастаған кезде, нарықтық қатынастар дендебене бастаған кезде, ол енді ол тақырып енді кішкене болса да жаңағыдай ескірді. Бірақ сәл болса да жаңағыдай енді өзінің өзектілігін сәл болса да былай сәл не қылып, жаңа уже, жаңа тақырыптар, жаңа уже қоғамдық қатынастар келе бастады ғой. Сол кезде уже басқа дүние, уже күн көріс мәселесі деген сияқты. Яғни біздің ақпарат құралдары сол мынау қоғамның өзінің әр кезеңнің ерекшелігіне орай өз миссиясын орындап келе жатыр деп айта аламын мен. Қандай кезеңдер күтіп тұрған болуы мүмкін бізді? Қазақстанды қазір мынау әлемдік қоғамдастықтан бөлік қарастыруға болмайды. Өткенде мысалға жолдауда жаңа бір төртінші өнеркәсіптік революция дейді ғой, төңкеріс деген енді жаңғырту кезеңі басталды деді ғой. Бұл жаңағыдай бұл тек Қазақстанда емес, мына дүние жүзінде мысалға әр кезеңнің өзінің несі бар. Мысалға қазір уже мұнайдың бағасы түсіп кетті де, мұнай дәуірі біртіндеп былай ысырылып бара жатыр. Кезінде мынау жаңағыдай кемелер бумен жүретін болған. Сол кезде мынау Америкада енді алғаш мұнайды Америкада шығара бастады ғой. Сол кезде сол мұнайды шығарған адам мысалға біраз уақытқа дейін оны ешкім мойындамай, бұл бір есі ауып кеткен, бұл не бізге ұсынып жатыр деп жаңағыдай сөйтіп қабылдамай жүрген. Кейін бірақ жаңағыдай мұнайдан жаңағыдай отын алды, керосин алды, сөйтіп жаңағыдай кемелер не қыла бастады, будың несі болмай қалды. Яғни бір дәуір кетті. Кейін жаңағыдай мысалға Еуропада, сосын Америкада мысалға мынау болаттың дәуірі болды мынау. Құрыш дейді ғой, жаңағы құрыштың дәуірі болды да, ол сол арқылы бүкіл заводтар салынды. Бірінші дүниежүзілік соғыс болсын, екінші дүниежүзілік соғыс болсын, жаңағы танктер бар ғой, сол жаңағыдай сол экономикаға сондай кезең керек болды. Сол кездегі жаңағыдай бүкіл мысалға тек экономика ғана емес, идеологияда да болсын, сол кезеңнің орай жаңағыдай ақпарат құралдары солай әрекет етті. Кейін 50-ші жылдары мысалға Америкада жаппай жабыла бастады, себебі мынау не шыға бастады, пластмасса шыға бастады. Пластмассадан кейін жаңағыдай компьютер шыға бастады. Яғни әр кезеңнің өзінің жаңағыдай ол тек экономикадағы өндірістер жаңа бір нелерді алып келеді. Технологияның дамуына байланысты айфон шыға бастады, смартфондар шыға бастады да, біз қазір балаларымыз неге кітап оқымайды, неге газет оқымайды деген мәселе шығып жатыр. Енді қазір мысалға мынау сандық технология дәуірі келді деп жатыр ғой, соған келіп жатыр. Соған орай бізде жаңағыдай қоғам, мемлекетте, қоғамда, жалпы жаңағыдай ақпарат құралдарда сол бойынша жаңа бұның бізге не береді, ақпарат құралдары соған жұмыс істеу керек. Мен өткенде бір шағын бір дүние жаздым, робот балық деп аталатын. Қытайдың ғалымдары мынандай робот балық ойлап тауыпты. Ол балықты неге кәріз құбыры дейді ғой, жаңағы кәріз құбыры, жылу не қылатын құбыр, соның ішіне жібереді екен робот. Ол өзі қай жерде жаңағыдай шытынап тұр, құбырдың қай жері шытынап тұр, қай жерінен су кетіп тұр, қай жері жарылып тұр, соны көрсетіп береді екен. Яғни бұл біздегі мысалға әсіресе жаңағы қысы суық біздің қалалар үшін, әкімдіктер үшін бұл өте керекті нәрсе. Әйтпесе кейде жаңағыдай қыстың ортасында жаңағы қазып жолды жауып әуре болып жатады мысалға. Яғни міне бізді осындай кезең күтіп тұр қазір. Мұнайдың дәуірі өтіп жатыр, шикізаттың дәуірі келіп жатыр. Енді мынау экспонды өткізіп жатыр ғой мысалға.
экспо өтейін деп жатыр, мынау жаңғыртпалы қуат көздері, жел, күн. Мына Еуропаның өзі мына ең өнеркәсіп дамыған деген Германияның өзінде мысалға көп несі жаңа қуаттың қуат көзінің көп бөлігін мысалға жаңағыдай жаңғыртпалы қуат көздері алып отыр. Яғни бізді осындай бір кезең күтіп отыр. Яғни сол енді ақпарат құралдары сол бойынша жаңағыдай бұның қаншалықты бізге жұмыс істейді, жаңағы қаншалықты біз жұмыс істей алады ақпарат құралдары соған байланысты енді. Аға жаңа 80-ші жылдар деп қалдық қой, осы орайда бір сұрақ туып отыр. Қазір бір тәуелсіздік бір қазаққа өзінен өзі келе салғандай бір оңай келгендей бір көзқарастар айтылып қалып жатады осы тәуелсіздіктің. Осы тура сол жаңа өзіңіз де айтып отырсыз ғой, бір тура 80-ші жылдардың аяғы, 90-шы жылдардың басында кәдімгі еңбекке араласқан, оң мен солыңызды таныған азамат болдыңыз. Сіздер тәуелсіздікті қалай қарсы алдыңыздар? Мен өз басым келіспеймін, былай бірден аспаннан былай топ етіп түсе қалды деген сияқты. Оны қазір де айтып жүр ғой, қазақ ғасырлар бойы күресті деп осы жақында ғана Алмас қылыш көркем фильмін тамашаладық. Сол жердің өзіне мысалға жаңағы енді кейбір мысалға ұстамды кезінде әскери болған мына Жомарт Ертаев ағамыз жыладым, көз жасыма ерік бердім дейді. Яғни сол кездегі бұл енді қазақтың сол кездегі тағдыры, сол кездегі тарихы. Енді тәуелсіздік, бүгінгі тәуелсіздік содан басталып отыр. Ол кезеңнен қанша уақыт өтті. Енді әрине жаңағыдай тәуелсіздікті егер мысалға бір төңкеріс жасап, соғысып алып жатқан елдер де бар. Бірақ мәселе тәуелсіздік тек жаңағыдай соғыс арқылы келеді деген сөз емес. Енді біз ол кезде жаңағыдай университетті жаңа бітірген жас маманбыз ғой, бірақ соның өзінде бір жаңағыдай енді бұл бір мызғымай тұрған бір империяның алып мемлекеттің ыдырауы енді ол бір жағынан алғанда бір тосын оқиға. Енді оны әлемдік саясаткерлер, әлемдік тарихшылар, саясаттанушылар бір күтпеген құбылыс деп те кейбіреулер айтып жүр, бірақ енді ол күтпеген құбылыс емес, ол тарихтың өзінің бір дамуы, даму бағыты соған алып келді. Тәуелсіздіктің неғылуы енді бұл қазақтың енді бір сонша жылғы көрген, сонша ғасырлар бойы көрген азабының бір өтеуі, қайтарымы деп те сөйтіп мен өз басым сөйтіп солай деп қабылдаймын. Тәуелсіздік енді шынында енді қазір қазақтың Қазақстан халқы деп санағанның өзінде жаңағыдай халқынан әлде санынан әлде қайда көп ұлттар бар, ұлыстар бар, бірақ несі жоқ, өзінің мемлекеті жоқ, жалауы жоқ, өзінің ақшасы жоқ, қорғанысы жоқ. Осы арада бір нәрсені айтып кеткім келіп тұр. 1917 жылы патша үкіметі құлады. Сол кезде Мұстафа Шоқай Қоқан үкіметін құрды мысалға. Қоқан үкіметін құрды. Енді сол кезде мына енді Мәскеумен бір келіссөздер жүреді ғой. Сол кезде Мұстафа Шоқайдың деген біз уақытша үкіметке кіруіміз мүмкін, бірақ конфедерация негізінде. Яғни біздің өзіміздің сыртқы саясатымыз болады, қорғанысымыз болады, өзіміздің ақшамыз болады. Әрине енді ол Ресей оған жол беріп қойған жоқ, бірақ әрекет болды. Былайша айтқанда жаңағыдай бір көктен былай топ етіп түсе салған жоқ ол. Ол мәселе жаңағыдай енді тәуелсіздік ол бізді бір тарихтың бет алысы соған алып келді деп ойлаймын. Аға, осы өткен 25 жыл бір қазақты қаншалықты өзгертті? Біреулер бір саудагер ұлт болып кеттік дейді, біреу әлі сол бейғамбыз дейді. Бір қаншалықты өзгертті? Өз бір жақсы жағын өзгерттік па? Әрине, қазақ ең бастысы тәуелсіздік мысалға мына еркін ойлауға мүмкіндік берді, еркін әрекет етуге мүмкіндік берді. Сосын жаңағыдай ең бастысы жаңағыдай өзінің тәуелсіз ұлт екенін сезінуге мүмкіндік берді. Мысалға кеше ғана универсиада аяқталды. Универсиада аяқталды, сол кезде қарап отырмыз. Мына біздің әнұран орындалған кезде қанша мысалға жаңағыдай адамдар тебіреніп орындады. Кезінде коммунизмнің негізін құрған Карл Маркс ақсақалдың айтқаны бар ғой, сананы тұрмыс билейді деп. Тұрмыс жақсы болатын болса, адамның жаңағыдай сол қоғамға да сол мемлекетке де көзқарасы жақсы болады. Яғни бұл тұрғыдан алғанда мемлекет, қазақ мемлекеті қазақтың жағдайын жақсартты. Енді өткенде бір Еуропадан бір танысымыз келіп,
айтып жатыр, бізде мынандай Еуропаның қақ ортасында бұндай көлікті көрмейміз деп. Бұл да бір өлшем бола алады. Тәуелсіз сыртқы саясаты бар, тәуелсіз ішкі саясаты бар, экономикасы бар, әскери қорғанысы бар. Яғни ең сосын жаңағыдай тәуелсіз идеологиясы бар. Мына қазаққа берген осы деп айталамын. Меніңше осы тұрғыдан бағалау керек. Өндірістің кейбір салаларының кенже қалуы мүмкін. Өзіміз неге киім шығармаймыз деген сияқты. Өндірістің бір саласын өндіруге болады. Дамытуға болады. Бірақ оның бастысы өткізу керек қой. Бәсекеге қабілетті тауар шығаруың керек. Я, өндірдің мысалға, өндірдің жаңа сауданы тастадық, сауданы қойдық та бәріміз бір нәрсені өндіре бастадық. Өндіре бастадық, бірақ ол тауар өтпесе, одан жаңағыдай табыс жоқ, кіріс жоқ. Сондықтан жаңағыдай енді қазір қолға алып жатыр, мына ауыл шаруашылығын алып жатыр. Ауыл шаруашылығының енді мүмкіндігі бізде өте, өте әлеуеті, өте жоғары. Ауыл шаруашылығынан кейін менің ойымша жеңіл өнеркәсіпке де келуі керек. Журналистикамызға қайта оралсақ аға, рұқсат болса. Осы сіздің енді жазғандарыңызды, мақалаларыңызды қарап жүреміз ғой, бір жалпы қазіргі кезде бір қазақтың бір сауатсыз ұлтқа айналып бара жатыр ма дегендей де бір мәселе көтергеніңізді білеміз, осыған алаңдағаныңызды білеміз. Шында да бір қарапайым адамдар тұрмақ, бір журналистердің өзін бір тәмді дегенде бір жаңағы бір басқаша бір туысқан мемлекеттер достастығы деген сияқты талдағанда өз оқығанбыз. Бір біз мұндай күйге қалай душар болдық? Біз енді бір жаңағы бір қырдағы қойшымыздың өзі бір әдебиетті талдайтын халық емес пе едік? Бұл мұндай деңгейге неге төмендедік? Енді бұл интернеттің келуімен деп түсіндіріп жүр, ол да бар. Интернет былайша айтқанда жаңағыдай ақпаратты алуды бір оңайлатып жіберді. Сосын мысалға мына жоғары оқу орындарында жастар болсын, мектепте болсын мысалы әдебиетті мынау аз оқытылу деп не қыламын. Мысалға біздің кезімізде мынау қазір мына журналистер келеді. Енді жас мамандар келеді. Соны сұраймыз жаңағыдай. Ана кітапты оқыдың ба, мына кітапты оқыдың ба, естіген бірақ оқыған жоқпын дейді. Біз оқыған кезде, біз енді мынау қазақ әдебиеті, орыс әдебиеті, шетел әдебиетін барлығын оқып шықтық. Енді содан қарап отырса, қазақ тілін өте керемет. Керемет оқытты, қазақ тілін оқытты. Содан енді біз былайша айтқанда бір жаман болған жоқ біз деп ойлаймыз. Кезінде бізде жаңағыдай мына 90-шы жылдардың есінде мына қиындықтарға байланысты кітап дүкендері жабыла бастаған белгілі. Бірақ қазір сол жаңағыдай кітап нәрсесі, жаңа кітап оқу ол қайтып келе жатыр. Мынау қазір мен өзім де көп емес, бір айына бір рет жаңа кітап дүкеніне соғып тұрам. Сол кезде осы кітап дүкенінде адам көбейе бастады. Бірақ бір өкініштісі жаңағы өкініштісі мекен басқа мен. Бірақ орыс тілді қазақтар көп қазір кітап не қылады. Сол келіп қайтадан келіп жатыр. Меніңше бұл жаңағыдай бұл үрдіс ұзаққа бармауы тиіс. Себебі бүйтіп кете беретін болсақ ертең жаңа мынау көрші облыстың орталық қайғала дегенді білмей де қалуымыз мүмкін. Бізде жаңағыдай бәрі оқымайды дегенге онымен де келісуге болмайды. Қазір бізде мынау газетіміздің қасында бір не бар жаңағы продюсерлік орталық бар. Біз осы мынау бір нелердің жас ғалымдар, қазақтың жастарын туралы бір апталық бағдарлама жасадық біз. Сол кезде көптеген жаңағыдай тіпті мынау топырақсыз-ақ жаңағыдай өсімдік өсіретін сондай жаңалық тапқан бізде жастар бар. Олар жаңағы шетелде оқып келген, осында оқыған, бірақ оқыған әйтеуір. Сондықтан енді бәрібір ол жаңағыдай тесті мысалға жаңағыдай оқымай-ақ бітіп мына неменен ұяшықтарды бітіп белгілеп болатын шығар. Бірақ адам бәрібір жаңағыдай сол сауатты маманға келеді. Аға, сіздің түрік тілін жақсы білетініңізді білеміз. Осы тіпті Қазақстан барысы жобасы кезінде, қателеспесек, түріктің ТРТ телеарнасына бір түрік тілінде бір комментарий жасап та жүрдіңіз. Осы бір енді бауырлас елдің тілін меңгеруді бір кеш бастасаңыз да бір жеткілікті дәрежеде меңгеріп алдыңыз ғой түрік тілін. Жалпы қалай бір тез үйрендіңіз? Бұның бір әдісі бар ма екен? Жоқ, мен бұл қалай келдіңіз? Енді кеш емес мен. Мен 1992 жылы, 92 жылы Заман Қазақстан газеті ашылды.
сол газетте енді ол сол газетте мен шолушы аудармашы болдым 92 жылы. Енді оның алдында жаңа айтып өттім ғой, мен араб араб әрпімен шығатын газетте жұмыс істедім деп. Бір ұстазымыз болатын, сол маған бір Түркиядан бір оқулық сөздік әкеп берді. Орысша түркше сөздік. Соны қарап отырсам біздің біраз сөздеріне келуі болады. Сосын өз бетімше енді ойладым, енді мысалға қазір қазақша білем, орысша білем, маған енді тағы бір тіл керек сияқты. Енді қазір біз енді Қазақстан былай ашылып жатыр ғой, соны әйтеуір сөйтіп жаңа біртіндеп үйреніп жүріп, сол ана газет ашылған кезде сол жаңағыдай мен шолушы аудармашы болып істедім. Түрік тілін жай біліп қана қоймай, бір түрік тілінде комментарий жасауға дейін. Ол енді мынау 2010 жылы есімде, мына біз КТК телеарнасында жұмыс істеп жүрген кезде мынау сол арнаның сол кездегі бас директоры Арман Шораев Монғолияға барып келіп, бір екеуміз сөйлесіп, бір осындай бір жобаны қолға алсам деп, жаңағы ол жақта монғолдардың күресін көріп пе едің деп сұрады. Иә, көргем, мен монғолдардың күресін Тувада көрдім дедім. Монғолияда емес, Тувада көрдім. Сон осындай жобаны іске асыруға бола ма деп. Сөйтіп жаңағыдай болады, бірақ енді бұны жаңағыдай жай, егер бір спорт жарысы ретінде өткізсек, ол спорт жарысы қазақ күресінен онсыз да өтіп жатыр. Қазақстан чемпионаты біріншілігі өтеді, Азия біріншілігі өтеді деген сияқты, дүниежүзі әлем біріншілігі өтеді деген сияқты, онда ол кәдімгі бір жарыстың бір қайталауы болып қалады деп сөйтіп, содан ол жаңағыдай ол кісі маған сол концепциясын жазуды тапсырды. Содан негізгі нәрсе айтайын дегені, бұл да жаңағыдай біз жаңағыдай кітап туралы әңгіме қозғалдық қой, соны сол мынау жаңағы қажымұқан туралы, балуан шолақ туралы кітаптарды жаңағыдай қайтадан оқып шықтым. Мен оқып шығып, сол кездегі ол жерден алғанымыз енді Арман Шораев оны былай шоу түрінде өткізуді не қылды, ұсынды. Дұрыс, ол жаңағыдай сөйтіп ұсынды телевизиялық шоу ретінде. Қазіргі енді заманның да несі сондай, сұранысы сондай. Мен өз тарапымнан мынау күш атасын танымас деп, біздің нелеріміз жаңағы бабаларымыз, батыр бабаларымыз, балуан бабаларымыз, олар салмақпен күрескен емес, өзінен салмағы әлдеқайда ауыр нелерді атып ұрып жығып жаңағыдай сөйтіп жаңағыдай көзге түскен болатын. Сондықтан біз бұл жобаны алғанда сол жаңағыдай күш атасын танымас дегенде қылдық. Сосын жаңағыдай қазақтың игі дәстүрі бойынша жаңағыдай балуандарға сол кездің хандар жаңағыдай тай тұяқ сыйлаған. Тай тұяқ. Біз сол жаңағы тай тұяқты енгізіп, күш атасын танымас дегенде енгізіп, арасында жаңағыдай неше бағдарламаларды концерттік бағдарламалар деген сияқты енгізіп, сол жоба сөйтіп келді. Кейін бұл жобаға шетелден шетелдіктер қызығушылық таныта бастады. Ресейден, сосын Түркиядан. Түркияда енді мынау ТРТ дейді ғой, Түркия ол мемлекеттік телерадиосы. Ол енді бір 16 ма 18 ба сондай телеарна бар, бір неде. Соның бір несі жаңағы ТРТ аваз дейді, ТРТ әуезі ғой, ТРТ дауысы деген сияқты. Сода жаңағыдай ол жерде жаңағыдай қазақша да бағдарлама бар, қырғызша да бағдарлама бар, әзірбайжанша да, енді бірнеше бір 10 шақты тілде бағдарлама жасайды. Сол арна не жасады, қызығушылық жасады, қызығушылық танытты. Сөйтіп алғаш рет олар мынау осы Қазақстан барысының бір жобасы болып табылатын мынау Еуразия барысы деген жоба бар, мынау Таразда алғаш рет өткен кезде сол жерде олар сол жерін тікелей эфир жасады. Мен көмектесіп отырдым. Келесі жылы мынау Анкарада келесі жылы өткен кезде олар жаңағыдай Анкарада жасайтын болды. Репортажды Анкарадан жасайтын болдық та, сода мен Анкараға барып сол бірінші рет көрдім ТРТ-ның несін жаңағы. Енді ол үлкен бір өзінше бір қалашық, үлкен қалашық. Сол жерде жаңағыдай неде бірінші рет жаңағыдай сол репортажды түрік тілінде сол Анкарада жасадық. Бәрекелді аға. Аға, спорт деп қалдық қой, осы сіздің бір журналистер арасында бір мойындалған спортшы екеніңізді білеміз. Бір әлі күнге дейін кәдімгі журналистер арасындағы, бұқаралық ақпарат құралдарының арасындағы футбол турнирлерінде ойнап жүрсіз. Бір
сіздің тұстастарыңыз жай жүргеннің өзін бір ауырсынатын кісілер бар ғой енді. Бір осы сергектікті бір қалай серік етіп жүрсіз, қалай салт етіп жүрсіз өзіңізге? Бұл енді негізінен бәріміз осы ауылда өстік қой бәріміз. Біреу ауылда, біреу бокспен шұғылданды, біреу жүгірді, біреу доп қуалады деген сияқты. Сол доп қуалау енді сол бала кезден басталып, кейін мынау университетке түскен кезде жаңағыдай университеттің журфакта, журналистика факультетінде ойнап жүргенде, сосын кейін бітіргеннен кейін де мысалы мына бізді мына журналистер арасында мына журналистердің футбол ойнауына ең көп еңбек сіңірген деп да тіпті іргесін қалаған деп сол мына Несіп Жүнісбай ағамызды айтар едім. Сол кісі өзі бәрімізді жинап алып, ал кетті журналистер барып нелермен бір әкімдермен болмаса, әкімдер емес енді мына шенеуніктермен болмаса басқа нелермен банкерлермен ойнаймыз деп сол бастап жүретін. Сол кезде сол сөйтіп қалыптасты. Кейін Сейдахмет Бердіқұлов турнирі басталды. Сөйтіп сол бойынша жаңағыдай сол игі дәстүр әлі де қалыптасып келеді. Өзі жалғыз мен емес, өзі біраз спортты серік еткен біраз журналистер бар. Яғни әрине бұл енді спорт енді ол кез келген адамның өзі енді сергек жүріп дұрыс айтып отырсың, сергек жүруіне қалыптасады. Жаңағыдай енді бұл спорт енді былайша айтқанда жаңағыдай шығармашылықтан кейінгі біздің екінші өміріміз ғой. Бәрекелді. Аға, бір қысқа сұрақтар қойсам, сіз қысқа нұсқа жауап берсеңіз. Иә, иә. Сіз қай команданың жанкүйерісіз, аға? Мен Баварияның. Неден? Өзіміздің командалардан Қайраттың, иә. Бәрекелді. Аға, футболдан Қазақстан құрамасы әлем чемпионатының финалдық кезеңіне қашан шыға алады? Балалар спорты дамып келе жатыр қазір. Балалар футбол ойнап келе жатыр. Бұрындары мысалға біздің кезімізде мынау ауылда жақсы футбол ойнайтын, қатты жылдам жүгіретін балалар көп болды біздің кезімізде, бірақ олар сол жерде қалып қойды. Егер оқуға түсіп жатса, Алматыға, басқа қалаға келіп жатса, әйтеуір университетте оқып, институтта оқып бір көзге түсетін. Көбісі сол күйінде сол таланттарын, бұлақтың көзі ашылмай қалды. Қазір жас нелер келе жатыр. Қазір мысалға айтуы мүмкін ба, Қазақстан құрамасы бәрібір жеңіліп жатыр ғой деп. Жоқ, жеңілуі де мүмкін. Мысалға мынау түрік футболы да енді мысалға мынау әлемдік деңгейге көтерілген күні кеше ғана. Тіпті 80-ші жылдарда мен көргем нелердің мынау газеттерін, 80-ші жылғы газеттерді көрдім. Жеңілдік, бірақ езілмедік деген тақырыппен шығатыны. Енді 2-0 болып жеңілсе, мысалға, оны бір әйтеуір 10-0 болып жеңілді деген сияқты трагедия жасады. Сол сияқты енді бір нақты бір мына уақытта деп айту қиын, бірақ әйтеуір футбол жақсы дамып келе жатыр. Ол әйтеуір бір неге келеді осы футболдан, әйтеуір әлем чемпионатына болмаса да Еуропа чемпионатына қатысып қалуы мүмкін емес, ғажап емес. Аға, журналистикада бір жастар нені бір назарда ұстауы тиіс ең бірінші? Журналистикадағы жастар ең алдымен бұл жаңағыдай мынау өзінің мамандығын жақсы көру керек бірінші кезекте, сосын мынау жастардың ең нәрсе назарда ұстайтын нәрсесі бұл өзін үнемі жетілдіруі тиіс. Жетілдіру үшін ол көп оқу керек, ол кітап оқу керек, газет оқу керек. Өзін өзін жетілдірмеген журналистің ол қазір мысалға бір сөйлемде, бір мақалада бір мынанша бір 100 сөзді қолдан алатын болса, ол 20 жылдан кейін де сол қалып қоюы мүмкін, сол деңгейде қалып қоюы мүмкін. Біздің мынау журналистикадағы бір егер кемшін тұстар бар болатын десек, бұл сол мына ізденістің жоқтығынан. Сосын жас журналистерге міндет, мен айтар едім жаңағыдай, оны жиі айтып жүрмін, ол тіл үйрену керек, шет тілін үйрену керек. Шет тілін ағылшын тілін үйренбей ол бір журналистің ол қазіргі заманға жаңағыдай сай журналист болуы қиын. Жас журналист ол өзінің стилін қалыптастыру керек, өзінің тақырыбы болуы керек. Сонда ғана жаңағыдай оны сол оқырман да мойындайды, басқалар да оқиды. Жаңа ұрпақ сіздерден несімен ерекше? Жаңа ұрпақ ең бастысы бұл еркін. Еркін мынау қазіргі заманда жаңағыдай технологияны, ақпараттық құралдарды бізден әлдеқайда сауатты, жылдам шешім қабылдай алады.
оны ондай тұру керек, жылдам шешім қабылдай алады. Сосын, қазіргі ұрпақ шет тілін біледі, көбісі біледі. Қазір біздің газетке де келіп жүрген студенттер мысалға ағылшын тілінен аударып жүр, мысалы түрік тілінен аударып жүр. Яғни енді қазіргі оның үсте сосын жаңағыдай мынау қазіргі заманның заманға бейімдеу біздің қазіргі жастар. Осы жағынан ерекшеленеді деп айта аламын. Сіз оптимистсіз ба? Оптимистпін деп айта аламын, иә. Мен қазіргі сұхбатымнан да өзі байқалып тұрған шығар, иә. Рахмет аға, Сырайлаға осылай асларнаның студиясына келіп, емен жарқын сұхбат беріп, ашылып әңгіме айтқаныңызға алғыс айтамыз. Кәсібіңізге табыс, өміріңізге береке тілейміз. Рахмет, сіздердің арналарыңызға да сәттілік, жеміс тілейміз. Құрметті көрермендер, осымен бізге бөлінген уақыт өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы болған белгілі журналист, публицист, Жас Қазақ Республикалық Ұлттық Апталық газетінің бас редакторы Сырайыл Смайыл мырза. Ал бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман, сау болыңыздар.